Тәуелсіздік мерекесімен Астана қаласының 20 жылдығы қарсаңында оңтүстік Қазақстан облысының Ленгір қаласында 5 қабатты 8 үй Нұрлы жер мемлекеттік бағдарлама саясында тұрғызылып пайдалануға берілді. Бір күнде жаңа қонысқа кірген 480 отбасының қуанышымен облыс әкімі Жансейіт Түймебаев бөлісіп, пәтер иелеріне салтанатты түрде кілт табыстады. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Ленгір қаласында 60 пәтерлі 8 үй пайдалануға берілді. Жаңа 3 бөлмелі пәтерге қол жеткізген 5 баланың анасы Жанар Әліпбаева 2010 жылы кезекке тұрыпты. Жаңа үйден берілген пәтердің кілтін салтанатты жағдайда облыс әкімінің өзі табыстады. Кезегім жақыннан кейін 7 жылдан кейін алып отырмын осы үйді. Өте қуаныштымын. Отбасымызбен қуаныштымыз. Ағамызға қуаныштымын. Немерелерімізге қуанып жатыр. Қуаныш иесінің бірі ұлы пәтерге қол жеткізген зейнеткер Ырысбала Исабаева да қоныс тойын тойлауда. Төлебе аудандағы қоныс той өңірдегі үлкен жаңалық. Бұл көрсеткіш Түркістанда жуырда берілген 340 пәтерден де жоғары деп қуаныш иелерін құттықтаған облыс әкімі Жансейіт Түймебаев. Оған бюджеттен 2 миллиард 735 миллионнан астам қаржы бөлінген. Ең бастысы әрбір отбасының өз төбесінде шаңырақ болуы. Әрбір азаматтың өзінің отбасымен бірге өмір сүруі біздер үшін үлкен мақсат. Әкім Төлеби ауданының бірқатар нысандарында болды. Туризмді дамыған аймақта тарихи орындар көп. Алыс жақыннан келушілер артқан ғайберен 40 шілтен кешеніндегі қонақ үйімен 5150 құс өндіретін Ленгір құс кооператив жұмысымен танысып, бір айда 500 жиһаз өндіретін Янгуан цехін аралады. Сондай ақ күніне 100 ірі қара мал союға қауқарлы жаңа өндіріс ошағымен танысты. Барлық салада жаңа жұмыс орындарының ашылуына ұдайы басымдық берілетінін атап өтті. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.